Қайырлы күн, қадірменді Қазспорт арнасының көрермендері. Ассалаумы ғалекум, ардақты ағайын. Біз тікелей эфирде әуесқойлар арасында Қазақстан Республикасының 4-ші кубығын ұсынамыз. Және назарларыңызда финалдық матч Қасым Бозыев пен Асылбек Әленхан финалдық ойынды қазылық етеді. Ал финалда кездесетін командалар бұл Атриум және Сайран командалары. Тасындай іріктелген кіл мықтылары міне назарларыңызда бүгін финалдық кездесуде өнер көрсетуде. Сайран командасының шабуылы және алғашқы гол Азат Валиулин болу керек. Азат Валиулин өзінің еншісіне жазды. Дәл солай міне назарларыңызда Аят командасының ойыншысы. Ресей чемпионатына да Азат Валиулиннің барып келген біз жақсы білеміз, бірақ Ресей чемпионатында бақ жанды деп айта алмаймыз. Есесіне Қазақстан ұлттық құрама сапында жақсы ойнады. Олжас Тайбасаров тамаша пас шығарып берді. 2-1-дей ойыншыны алдап алды. Азат Валиулиннің осы жерде қақпаға қарай тепкен добын Еркін Сәдуов қайтара алмады. Және жылдам голдың арқасында Сайран команда осылайша алға шықты. Өздерінің алаңдарында была красная карточка в этом матче для Али Сауранбаева. Будут действовать медленно, искать уязвимости в обороне. Соперников дальний удар! И вот, пожалуйста, уязвимость! Не стали мудрить. Каракулов Ерлан просто практически с центра поля нанес этот удар. И Черных оказался не у дел. Это временная ничья. Атриум благодаря красной карточке, которую получил Рауан Атантаев в предыдущем эпизоде, забивает. Таразыбасы теңесті. Мне Ерлан Каракуловтың орта тұстан әдемі жасаған соққысы, тепкен добы Игорь Черныхты қапыда қалдырды. Осылайша Атриум командасы есепті теңестірді. Енді ары қарай толық құрамда ойнауына мүмкіндігі бар. Сөз қапталға қарай қазір. Ой, тамаша! Есеп 2-1 Атриум командасының пайдасына. Және бұл жолы көзге түскен Абай Елемесов, қадірменді көрермендер. Бұрыштан тура Игорь Черных күтпеген соққы болды, және қақпашыны қапыда қалдырды. Сайран үшін сәтті басталған кездесу, міне осылайша сәтсіз өрбуде деп айтуға болады. Тура қақпашының үстінен өткен кеслетсін ортаға қарай тастыған қазір соққы, және таразы басы теңесті. Есеп теңесті. Бұл Азат Валиулин, ардақты ағайын, дубльдің авторы атанды. Осылайша Сайран командасы бірінші тайм аяқталмай жатып ақ есепті теңестірді. Тағы да ойыншы алмасты. Еркін Сәдуовтың орнына Батыржан Боранбаев кірді. Бірінші қабылдады, және допты қорғаушының жанынан өткізіп жіберді де оң аяқмен созылып барып соққы жасаған еді. Еркін Сәдуов бұл соққыны қайтара алмады. Рауан Атантаевқа қарағанда әлде қайда демей ақ қойық, бірақ біршама әлсізде оқ тамаша пас алмасып кетті. Оң қапталмен Сайран ойыншылары Қарағұлов, қазір ортаға қарай Нұрбектің асырған пасы, және 3-2 есепте қазір Сайран командасы алға шығып кетті. Тағы да бұл жолы Темірлан Әділев жерлете тепті. Батыржан Боранбаев қайтара алмады. Батыржан Боранбаев шабуылдарға жақсы қосыла алады. Әуесқойлар лигасында Батыржан Боранбаевты да біраз көріп жүргенбіз. Енді Атриум есепте алға шығып еңселерін түзегені сол еді, бірақ Сайран командасы қарсыласқа бұл басымдықты ұзақ уақыт берген жоқ. Қайтадан 3-2 есебімен алға шығып кетті. Қазір алаң жиегінен Ерлан Қарағұлов допты ойынға қосады. 1 минуттай уақыт бар. Ах, тамаша гол! Атриум командасы бірінші кезеңнің аяқталуына 1 минут уақыт қалған кезде таразы басын теңестірді.
9-шы номерде Нұрлыбек Досжанов. Досжанов бағанадан бер өзінің мүмкіндіктерін іздеп жүрді. Және Нұрлыбектің сол сәті туды. Сөйтіп Игорь Черных қорғаған қақпаның саңылауын тапты. Қорғаушыларда Нұрлыбекті өткізіп қойған. Және Досжанов допты қақпаға қарай дәл бағыттады. 6 гол көрдік. Кулекенов артқа қарай. Нұржан Абдрасилов бар, Абдрасилов теппеді, енді ғана соққы, және Сайран командасы алда, қайтадан 4-3, Нұржан Абдрасилов қарсыласты бір емес екі рет алдады да, қақпашыны да қапыда қалдырды, орта жолда доп атриумның бір ойыншысына тиіп кетті, сөйтіп қақпашыны білгеннен жаңылдырды, Батыржан Боранбаев не осы жерде, я қарсылас ойыншы емес, Сайран командасының ойыншысына тиіп кеткен, Азат Валиулиннің аяғына тиіп кеткенде доп бағытын өзгертті. Осылайша 4-3 Сайран командасы ортаға қарай. Міне қақпаға тамаша соққы, Ерлан Қарақұлов тағы да таразы басын теңестірді. Сайран сапында Азат Валиулин дубльдің авторы атанса, мне атриум командасы сапында Ерлан Қарақұлов та екінші допты соқты. Осылайша таразы басы тағы да теңесті 4-4. Да, действительно, 4-4 мы с вами видим табло, друзья. Нетипичный для финала, стоит отметить, результат, конечно, 8 мячей, очень активны обе команды, временная ничья вновь на табло. Абдрасилов, әдеттегдей, Нұржанның тепкен допы, ешкім жоқ, бұл допты қақпаға қарай туралайтын, Ислицының да соққысы, қарсылас ойыншысына тиіп кетті. Қараңыздар жаңағы бір сәт, 2-1-дей атриум командасының ойыншының аяғына тиіп кеткен Борханов. Ахмет қапталмен допталанған шығарып алды, бірақ 16 секунд уақыт қалды ойынның аяқталуына. Содан кейін біз пенальти көреміз. Фарзат қапталмен ұмтылған еді, Кислицын қақпашы Черныққа, Игір Александрға қайтарды, арғы қапталды іске қосты, Кислицын соңғы шабыл болама болмайтын секілді биіктетіп шығарып жүрді. Және матчтың негізгі уақыты да аяқталды. Негізгі уақытта жеңімпаз анықталмады. Енді біз сіздермен бірге пенальти сериясын тамашалаймыз. Команда ойыншылары да жанкүйерлерге алғыстарын білдіруде. Кішкентай балаларды шығып кеткенін байқап отырмыз, бірақ матч әлі аяқталған жоқ. Пенальти болады. Асым Базиев қазір шақырып алуда. Екі команданың капитандарын. Ақпашы Игорь Черныққа қарсы. Жүз болсын сұңға. Иә. Сұңға! Забивай! Тараз басын теңестірді. Үшінші қақпашы, я, бұл жүз болсын, үшінші қақпашы Тараз басын теңестірді. Енді бір қателікке дейін бұл серия жалғасады. Үшінші номерде Есенжол Бердібек ойында Бердібек көп көрінген жоқ. Үш пенальтиді Сайран соға алмады. Қаз 4-ші және оңай соққы еді. Есенжол жерлете оңай қақпашыға оңай берді. 4-ші пенальтиді қайтарды. Соға алмады Сайран ойыншылар. Да, действительно, удивительное зрелище, конечно. В предыдущем году Есенжол Бердібек стал героем своей команды, который вывел ее на серию пенальти. В то время как команда в основное время проигрывала. Но вот сейчас выручить не сумел 20-летний защитник своих партнеров. Очередное пенальти. Если сейчас, конечно, человек не отбивает, то будет очень и хорошо. Все, Булат Нұрғазиев сәтті орындады. Бұл пенальти. Және атриум командасы чемпион. Атриум командасы чемпион. 4 пенальтиді Сайран командасы орындай алмады. 3-4
3-2 ақтаулық не Атриум командасы пенальти сериясында камбэк жасады деп айтуға болады. 2-0 есебімен жеңіп тұрды.